Қымбат көрермен, эфирімізді әрі қарай жалғастырамыз. Ал дәл қазір бізге хабарласып, өзінің ажырма тілегін білдіргісі келіп отырған тұрақты көрерменіміз Бағжан атамыз бар. Қоңырау қабылдай. Сәлеметсіз бе, қайырлы таң, байланыстасыз. Қайырлы таң. Ой, бәрекелді менің жақсыларыма, жасаңдарым, менің қыздарым мен базарыма. Амасыздар ма, қайырлы қылып таң берсін сіздерге. Жұғымды қылып таң берсін, жолдарыңызға сәт істесін. Жаңалықтарыңыз көп болсын, күліп жүріңіздер, көңілдеріңіз күшті болып жүріңіздер. Еліміз аман, халқымыз сіз, бауырымыз бүтін болғай. Мен енді кеше сіздерді бір сағат бұрын ала алмадым. Жауап берейін етейін деп едім мен жаңағы. Дәстүр, салт дәстүр туралы өте айтуым керек еді, алмадыңдар. О, жақсы оқасы жоқ. Мен бүгін шығып отырмын. Мынау шынында да мынау саяхат. Бізді саяхат екібастан енді өздерің Қазақстанды білесіңдер ғой шіркін. Шетелге барып саяхаттанамыз, ақшамыз сол жаққа барып төгеміз. Сол бізде енді жоқтың қасы ғой енді. Оның ішінде мына аудандарда баратын жер жоқ. Жаңғыз шалқар көліміз бар, соған барып саяхаттанамыз, демаламыз, шумына шомыламыз. Ол да бір алланың бергені. Бір шүкір тауы болмаса ода жоқ. Қайсыбір жылы кеуіп қалды. Сол біздің енді Қазақстанымызда сондай саяхаттанатын туризм, спорт туризмі алла тағала көп болсын. Дами берсін, өсе берсін. Егер де туризм дамыса, спорт дамыса, біздің олимпиад чемпиондары, азия чемпиондары, чемпион мерлер көбейе береді деп ойлаймын. Рахмет, Бағжан ата, хабарласып, өзіңіздің ажарма тілегіңізді, пікіріңізді білдіріп жатқаныңыз үшін ризашылығымызды білдіреміз. Ал қымбатты көрермен, біздің қонақжай студиямызға келіп жайғасқан мейманымыз бар. Ендеше қонағымызбен таныс болыңыздар. 20 ел 40-тан астам қаланы аралап келген саяхатшы Әбдірахманова Самал ханым бүгін бізде қонақта. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Қайырлы таң. Қайырлы таң, қош көрдік. Көңіл күйіңіз қалай? Өте керемет. Саяхатшылар шаршай ма деген сұрақтан бастайықшы. Мүлдем шаршамайды. Өткені саяхат ол энергия. Саяхатқа бару сізге әр кезде бір жаңа эмоция беріп отырады. Саяхатқа барудың өзін олар айтады, бір кітап, бір елге бару, бір кітап оқығанмен тең деп. Шынымен де елдерді аралаған сайын ол елдердің тарихымен танысу, сол жерлердің сәулетімен, мәдениетімен танысудың өзі адамның бір көкірек көзін ашып, оның әлемді тануға деген құлшынысын арттыра түседі. Сондықтан ешқашан келесі саяхатты күтіп отырамыз, ешқашан шаршамаймыз. Енді көбінде өзге мемлекетке шығатын болсаң, яғни саяхаттайтын болсаң, тіл білу міндетті деген бір түсінік қалыптасқан. Сіз осы тұрғыда не айтар едіңіз? Мен негізі саяхатқа бала кезімнен барамын. Мені көпшілік Ақтөбе жұртшылығы, қазір сіздер саяхатшы Самал деп таныстырып отырсаңыздар, Ақтөбе жұртшылығы мені тележурналист ретінде де таниды. Дәл осы бағдарламаны осыдан 20 жыл бұрын біздер Юра Корольский деген жігіт екеуміз ашқанбыз. Осы студияда отырып, ол кезде бұл студия емес, басқа жер болды. Сол студияда отырып, біз осы бағдарламаны күнде халыққа ертеңгісін жеткізетінбіз. Одан кейінгі менің өмірім басқа салаларда жалғасты да, мен кәсіпкерліктің дәмін таттым. Дәл қазір осы саяхат тауды өзіме бір хобби қылып алдым. Бірақ ешқашан бір өзімнің алдымда қорқыныш болған емес. Шынымен де көптеген адамдар ақша шығарудан қорқады, шетелге шығудан қорқады, біреулер суға батып кетеміз деп қорқады, біреулер тіл білмейміз деп қорқып жатады. Бірақ оның барлығы мидағы шектеу. Сол шектеуді алып тастаса, әлем сіздің алақаныңызда. Тіл білмеуге біріншіден менің балаларым қасымда бірге саяхаттайды, отбасымызбен бірге саяхаттаймыз үнемі. Содан кейін менің балаларым қай-қайсы да ағылшын тілін, француз тілін, испан тілдерін жетік біледі. Өткені мен ол балалар жастайынан осы телевидениеде жұмыс жасап жүргенде, біздер осы жерде мамандар бұрынғы істеген біледі, жоққа шығармайды. Осы бағдарламан жасау үшін екі ғана монтажный студия болатын. Соған кезекке тұрып, особенно қазақша бағдарламалар жаңадан шыққан кезде бізді көбіне жастындар, сендер кешкі ісімен неге қалындар деп бізді көбіне кешкі уақытқа ысырып тастайды. Сөйтіп маған сол балаларымды даже қай жерге тастаудың да қиыншылығы туды. Сол кезде мен балаларымды күні-түні жасайтын 5 күндік садикке беріп жасағамын.
осы жұмысты. Өткен сол кезде маған осы жұмыс маңызды болып. Солның есесіне мен балаларымды компенсировала, всегда инвестировать етіп отырдым оларды. Бірінші классқа барғаннан жеке жаңағы, жалпы білім беретін мектепке емес, жаңағы дарынды балаларға арналған мектептерге бердім. Одан кейін кішкене өсе келе оларды республикалық деңгейдегі мектептерге беріп, 10 жасынан бастап өзімен алыс ұстап Алматыда өсірдім. Соның салдар есесінен жаңа пайдасы оларға тиген тілді өте жетік меңгерді. Сөйтіп саяхатқа шыққанда олар мен қасымда біріншіден аудармашы сол балаларым, ал екіншіден өзім қала қойған жағдайда телефонда қазір Google деген анықтамалық бар. Аударма бар. Аударма. Оны мен кез келген жерде, кез келген ұлттың өкілімен сұхбаттасуға, еркін сұхбаттасуға болады. Самал ханым, мен де айтып жатырсыз ғой, осыдан тура 20 жыл бұрын бағдарламаның ең алғашқы тізгінін өзің ұстап, бағдарламаның шымылдығын түрген едік деп. Сондықтан осы бағдарлама сіз үшін ерекше ыстық шығар. Әрине. Қазір қарап отыратын шығарсыз біздің телеарнамызда. Енді теле бағдарламаларды мен өкінішке орай өтірік айтпаймын. Теле бағдарламаларды көп қарамаймын. Оның орнына мен өзіме қажетті, дәл қазіргі таңда өзіме қажетті, менің жаңағы немді өсіретін, деңгейімді өсіретін бағдарлама емес, жаңағы аудио кітаптарды тыңдап, және жаңағы коучтардың тренингтерін тыңдаймын. Өзіме осы рухани дамуға берілетін уақыт ішінде. Басқа кезде мен басқа да шаруаларым болады, сондықтан шынымды айтсам, теле бағдарламаларды көп қарамаймын. Бірақ әрине маған жаңағы именно осы Ақтөбенің бағдарламалары ыстық. Себебі осы жердің қара қазанында қайнағанбыз кезінде ыстығына күйіп, бұл қазіргідей жағдайдың бірде бірі жоқ, ол кезде барлығын қолдан жасайтын заманда біздер осы жерде кәдімгі маңдай теріміз сыпырып жүріп еңбек еткендіктен бұл қара шаңырақ маған өте ыстық. Әріптерімізбен де әлі күнге дейін араласып тұрамыз. Ал бағдарламаны менің үйде жолдасым қарайды. Именно осы бағдарлама деп өтірік айтпай қояйын, бірақ таңертеңнен кешке дейін әйтеуір телевизор қарайтын болса, именно Ақтөбенің осы өзіміздің жергілікті бағдарламаларды қарайды ол кісі. Сол кезде құлағым түрем әрине. Тіл білмей сыртқа шығу, шет мемлекеттерге шығу, ол жүзе алмайтын баланы суға тастағанмен тең емес пе? Қалай ойлайсыз? Мен мүлдем олай деп ойламаймын. Ол жаңа айтып кеттім ғой, мида шектеу деп. Жаңа тіл білмегенге ешкім ол жерде сізді айыптамайды. Барлығы да сіз сияқты сіздің тіліңізді білмейді. Шетелден келген адамдар да біздің қазақ тілімізді білмейді. Бірақ енді жаңағы бізде өзіміздің арамызда бір не бар, күлкілі жағдай. Егер сіз далаға шыққыңыз келсе, енді қажеттілігіңізді өтегіңіз келсе, шетелде жүріп, точно енді сол жер табасын, далада қалмайсын енді деген сондай бір өзіміздің арамызда неміз бар, әзіл әңгімеміз бар. Сондықтан тем более қазір Google переводчик барлық жерде несіз, интернетсіз жұмыс жасайды. Сондықтан соны қосып жіберсеңіз ешқандай қиындық тумайды. Енді өзіңіз біршама мемлекетті араладыңыз, қала көрдің деп жатырсыз, оның ішінде сізге қайсы мемлекет ерекше ұнады, қайсы бір несімен ерекшеленді? Мен осы сұхбаттың басында айтып кеттім, бала кезімнен шетелге шыққан адамын, оның ең бірінші маған жол ашқан үйдегі әкем. Әкем денсаулығы кішкене кемшіндеу болды да, ол сол кезде сол ауылда тұрып кішкене кішігірім басшылардың бірі болды. Сөйтіп ол кісі өте сауатты болды да, сол кезде анау комсомол партия дегендерге берілетін кәсіподақтың путевкісімен үнемі Қырымға, Ялтаға, Алуштаға барып жүрді. Ауыл баласы құмда өскен, ондай мемлекеттердің сол сапқоздан басқа бір жаңағы территория бар екенін білмейтін біз үшін, енді сол Қырымды, Қара теңіз жағалауында сондай елдердің орналасқанын есту біз үшін бір сол кездің өзінде, мен бір 5-6 оқып жүргеннің өзінде уже маған жаңалық болды да, географияға деген менің қызығушылығымды арттыра бастады. Сөйтіп мен өз мектепте жақсы оқыдым. Сол папамызға қарап отырып ойлайтынмын, неге өзі кетеді, кейде анамды алып кетеді, кейде өзі кетеді. Неге бізді балдарды алып кетпейді екен деп сол кезде, мен егер ертең өскен кезде отбасым болса, балаларым болса, міндетті түрде сол барлық отбасыммен шетелге шығам, осындай әлемді аралаймын деген бір кішкентай бала қиялымда жылт ете түсті.
Шынымен де адам армандаса, ең басты нәрсе осы, көп адамдар армандамайды. Егер сіз армандап кішкентай ғана просто басыңызда ойлап қалсаңыз, сол запросқа Алла Тағала сізге міндетті түрде жаңағы жауап береді екен. Қай кезде болса да, қандай жағдаймен, қандай жолмен барсаңыз да, сізге соның жолын ашып береді. Сондықтан міндетті түрде басы армандау керек. Мен сол кезде қалай айттым, жаңағы 8-ші класс оқып жүргенімде біздің ауданға екі ғана жолдама келіпті. Ол кезде пойыз дружбы деп аталады. Қазір мысалға біздер барлық жақта ұшақпен, лайнермен аралайтын болса, ол кезде пойызбен аралаймыз. Мен өзім Ойыл өңірінің қызымын. Біздің жақта әлі күнге дейін темір жол тартылмаған. Пойыз жоқ. Сол Украинаның мына Батыр қалаларын 11 қаласын 10 күннің ішінде аралау, бізге 9 қаласын 10 күннің ішінде аралау бізге сол кезде маған жолдамамен берілді. Мектепте жүргенде. Жолдама арқылы барды. Иә, жолдама арқылы. Ол жақсы оқығаным үшін, қоғамдық жұмысқа белсенді қатысқаным үшін кезінде сондай бір марапаттаулар болатын. Қазір де бар ғой ондай жолдамалар. Соған мен сол 8-ші класымда 15 жасымда ие болдым да, мына соғыс болған батыр қалаларды аралап келдім. Содан кейін уже менің кішкене де болса басқа жаққа шығуға болады ау деген жаңағы нем ашыла бастады қалауым. Мен одан да көп Алладан сұрай бастадым. Сөйтіп семьялы болғаннан кейін сол немізді арғарай жалғастырып үрдісімізді балаларым сәл өскеннен кейін біз уже Қазақстанның барлық қалаларына барлық емес мына кәдімгі мына Каспий теңізіне, Алакөлге, Бурабайға, ең бірінші Бурабайдан бастадық. Семьямызбен сол ана екі балам кішкентай сол кезде, соларды алып төртеуміз қыдыратынбыз. Өйткені мен жаңа айтып кеттім ғой, балаларым неде Алматыда оқыт деп. Олар каникулға тек жазда және қыс айларында келеді. Қыс айларында бір айға келеді, ол кезде өзіміздің мына лагерлерге апарамыз мына жердегі. Солнечный тау дегендер ол кезде де болды, ол балдар кішкентай кезінде де. Ал жазда міндетті түрде жоспарлаймыз. Келесі жылы Бурабайда боламыз. Осы жылы Ақтауда Каспийде боламыз деп осылай жыл сайын неге шығып жүрдік. Одан кейін ең шетелге деп шыққанымыз Ташкент. Ташкентке бардық. Ол жерде өте әдемі бір Чимган деген, иә, Чимган деген территорияда демалып жатқанымызда мен ойладым, өте керемет ана демалыс, ұнады табиғаты, өзбектер ағайындардың жаңағы бізге деген сол жердегі қызмет көрсету сапасы Қазақстандағыдан әлде қайда кәдімгі жоғары, шынын айтқанда. Сөйтіп сол жерде отырғанда мен айттым, енді осы құрамымызбен біздер шетелге шықсақ қалай болады, керемет болар еді иә деп. Мінекей қалай запрос жібердім, мысалға Аллаға иә, Алла маған сол шетелге шығудың есігін ашты. Сондықтан әр міне уже қазір 20-дан астам мен елде болдым, жалғыз өзім емес, отбасыммен. Міне бір ерекшелігі отбасыммен. Сосын сол жермаған... Ешқайсына жалғыз барып көрмедіңіз, е? Жалғыз барып көрмедім. Ешқайсына да жалғыз бармадым. Отбасылы болғалы біздер барлық жағдайда отбасымызбен жүреміз. Иә, болады, кейде жолдасыммен бір балам қалады, кейде жаңа жолдасыммен кеткенде бір балдарымыздың біреулері ермей қалады. Ол олардың жұмыстарына байланысты. Жолдасында бармай қалатын кездер оның да жұмысына байланысты. Ол да жаңа уақытылық әдіспен жұмыс жасайды. Егер біздің неміз келмейтін болса, жаңағы жоспарлап қойған күніміз сәйкес келмейтін болса, ол жолы қала салады. Сондықтан жаңағы әр елге барғанда шынымен де бір-бір саяхат ол сізге келесі жердің есігін ашып тұрады. Әлемнің 7 кереметінің мен біразын көрдім. Қазір әлемде 7 емес, ЮНЕСКО уже 8 керемет қылып Петра қаласын қосып қойды Иорданиядағы. Ол Петра қаласын біз осы март айында Иордания, Сауд Арабиясына барған кезде жолдасыммен, балаларыммен көріп келдік. Өте керемет қала енді. Одан да басқа болған жерлердің барлығы бір-біріне ұқсамайды. Еуропаға барсаңыз, сәулет, сән өнерлерінен үлгі алып келесіз. 9-ші, 11-ші ғасырлардағы салынған керемет ғимараттарды көресіз. Францияға барсаңыз, например, ана Версаль деген үлкен керемет сарай бар. Сол сарайдың ішіндегі кезіндегі Людовик, 14-ші Людовиктің ұстанған заттары сол міні құрымай, сыры кетпей, жаңа музейде сақталған, солардың бәрін көруге сондай мүмкіндіктер ашылады. Біз енді көбіне ертеңмен өмір сүретін адамбыз ғой расында. Ертең барам,
келесі жолы барам. Не болмаса, мына жинап қойған ақшамды ең алдымен әлеуметтік жағдайымды дұрыстап алайын. Тұрмыстық қажеттілікке жұмсайын деп айтып жатамыз. Ал расында негізі уақыт қайтарылмайды, ақша әйтеуір өзінің есебімен келеді деп айтып жатады. Жинап тұрған қаражатты ең алдымен тұрмыстық жағдайға дұрыстаған дұрыс па, жұмсаған дұрыс па, әлде саяхаттап келген дұрысырақ бола ма? Сіз жалпы өзіңізді болды, мен өзімді қолға алуым керек, мен енді әлемнің барлық елдерін, біршама қалаларын аралайын деп қай уақытта мақсат қоя бастадыңыз? Жолдамадан бөлек әрине. Мен осы соңғы 5 жылда осы шешімге келдім. Өйткені мен жаңа ғана осы сіздерге ертерек келдім уақытынан. Сол кезде Жайдарман бұрынғы мен әріптесім. Екіміз біраз сөйлесіп тұрғанда маған ол мен біздің режиссер маман я айтып қою керек. Жайдарман біздің де хабарларымызды кезінде монтаждап осы бізге де ұрсып жаңа оператор жігіт айтып жатыр ғой. Сол сияқты бізге де Жайдарман ұрсып отыратын жаңағы қалай отыруымызды, тұруымызды, сөйлеуімізді айтып. Сол Жайдарманды көріп, ескі танысымыздай енді бала күн мен осы жерге 20 жасында келгем. Телевидение жұмыс жасауға. Сол Жайдарманмен жаңа тұрған кезде маған айтады, қазір немен айналысып жатсың? Мен айтам, қазір только саяхаттаймын, болды, басқа ештеңе айналыспаймын. Қыдырамын мен. Сосын айтады, сіздер шетелге шыққаннан кейін мына жаққа келгенде уже Қазақстан басқаша сияқты. Мен Қазақстанды ешбір елмен салыстырмаймын. Біздің Қазақстанда өте тұрмысқа да қолайлы, жаңағы өзімізде барлық жағынан жағдайымыз бар өмір сүре білген адамға. Бірақ даму жағынан өте кеш қалып жатырмыз. Шын жасыратын жоқ, арттамыз. Сосын Қазақстанға келген, Қазақстаннан сыртқа шыққанда шетелдерге, әсіресе дамыған елдерге барған кезде біздің халқымыздың енді аузыма келіп қалды, ары қарай жұтпай қояйын, біздің халқымыздың бейшара күйде жүргеніне көзің жетеді. Өйткені біз бүкіл өмірімізді тек жұмыс жасауға ғана, тұрмысты түзейміз деп ақша табуға ғана арнап жатырмыз. Өзіміз үшін өмір сүріп жатқан жоқпыз. Ал ешбір елде мен болған бірде бір елде әйел адам жұмыс жасамайды. Ол жақта бизнес жасаса да ер адамдар, отбасын асыраса да ер адамдар өздеріне жауапкершілікті алған біріншіден. Екіншіден оларға мемлекет көмектеседі. Мемлекет барлық жағынан оларға күн көріс кәдімгі корзинасын жасап, оларға безбедно тұруға кәдімгі жағдай жасап қойған. Жаңа мен айтып кеткен Францияда мен бір жаңағы қара нәсілді әйелмен егіз баласы бар сұхбаттасқам. Сол әйел айтады, бір кусок нан, бір кішкентай ғана май алып жүр жаңағы үлкен корзинаға. Сосын айтамын, мынау кімге жетеді деп. Өзінің 4 баласы бар екен. Ол айтады, мен мысалға 2 қызым май жемейді дейді. Мен мына 2 қызыма 1 пачка май жетеді дейді. Кішкентай ғана мынандай қорапта 2 қызыма 1 пачка май жетеді дейді. Нанды да солай дейді, бір балам жейді, бір балам жемейді. Бізде рұқсат үйіп алып, ондай жоқ ол жақта. Өйткені ол айтады, бізге мемлекет сол үшін ақша бөліп отыр. Біз сол ақшаны жеткізуіміз керек дейді. Бізде енді көп ысырап дегендер енді ол бөлек тақырып қой, бірақ сол жағынан енді запасымыз бар. Біз енді көп балалымыз, көп ағайындымыз деген сияқты сол жағынан ойлай шығар енді қазақ халқы алдын 3 күндігін, 3 жылдығын ойлап отыр. Соған қарамастан жаңағы шетелде мемлекет көмектескендіктен оларда барлық жағдай енді халқына жасалып қойған. Кезінде француз халқы құл болды Людовикке, бір баласына 80 күтуші алған мәселені. Сондай құл болғанмен қазір халқы азат. Сол Версаль сарайына түскен ақшаның өзі француздың бүкіл халқына дотацияға жетіп отыр, былай қарасаңыз. Енді неге мен жаңа біздің халқымыз бейшара сияқты өмір сүріп жатыр? Бізде шынымен де өз үшін өмір сүруге уақыт жоқ. Тапқан ақшасының көбін кредитке береді, болмаса бір жаңағы мына құдамды шақырайын, үйімді дұрыстайын, жиһаз алайын деген мынадай дүниелік неге көбірек мән береді. Мәселен, Абайдың 7-ші қара сөзінде айтады, иә, адам баласы анадан туғанда екі түрлі мінезбен туады. Біреуі ішсем, жесем, ұйықтасам деп туады. Екіншісі ол жанға қонақ үй бола алмайды дейді. Ол тәннің ғана рахаты дейді, иә. Ал жанның рахаты сіз көргенде, шет жаққа шыққанда, басқа елдің мәдениетін танығанда ғана сізде пайда болады. Сондықтан меніңше жаңағы тұрмыстың дүниелері сізге қажетті базовый потребностардың барлығы, оның барлығы келеді, егер сіз саяхаттасаңыз. Шынымен де саяхаттасаңыз, оның бәрі келеді. Өйткені саяхаттаған кезде сіз рухани дамисыз. Бір елге барсаңыз, сіз уже ана дүниенің бәрінің қалатынын, сіздің сол жинап жүрген боқ дүние деп аталарымыз айтқан ғой, ол боқ дүниенің бәрі тек бүгіннің ғана несі екеніне көзіңіз жетеді. Сондықтан жаңа ертеңге қалдырмау керек. Біздің ертеңіміз сізге гарантия емес.
Шынымен де ертең де сізге ол ақша жетпеуі мүмкін. Ертең де сіздің қай күні өміріңіз бітіп қалатын тек қана бір Алла біледі. Сондықтан бүгін мен өмір сүріп, бүгіннен бастап үнемдеп, сол саяхатқа деген ақшаны өзіңізге қиып жинаған дұрыс деп ойлаймын. Түф, не деген келемет сөздер, я, саяхат жасауға нақты шешім қабылдай алмай жүрген жандар үшін үлкен мотивациялық көмек болды деп есептейміз. Рахмет, Самал ханым, бағдарламамызға келіп сұхбат бергеніңізге ризашылығымызды білдіреміз. Алтын уақытыңызды бөліп келіп жатырсыз, қасиетті қара шаңыраққа келіп жатырсыз. Ендеше рахмет. Басымды қояйын қара шаңырағыма. Рахмет, сіздерге де рахмет.